Той көйлек. Бір әйел шкафты ақтарып жинап жүріп шешесінің той көйлегін тауып алыпты. Анасы бақилық болғалы біраз жылдың жүзі болған еді, ал көйлегі қалыпты. Ескі қыстық пальтосы мен күздік пальтоның ортасында ілініп тұр екен. Шкафта зат көп, жамалған, тігілген, созылған, түсі оңған. Солардың арасында мына көйлек тұр. Сыртынан сейсеппен орап қойыпты. Ал қызыл түсті бағасы мен этикеткасы да бар екен. Ескі заманның көйлегі. Мұндай көйлектерді 90-шы жылдар киетін. Алтын түймелі, иықты көтергішімен киетін. Арқасында қиығы бар, өте әдемі көйлек. Адамы жоқ, көйлегі бар. Бірақ қызық. Көйлек жаңа. Қызы мұндай көйлекті қандай мерекеге киюге болатынын електен өткізді. Ондай мерекені есіне түсіре алмады. Әрине мерекелер көп болған. Әкесінің ауылдағы достары кеп айлап жататын. Анасы күнде ас пісірумен әлек еді. Сосын топырлап бәр дастархан басына үймелейтін. Мереке емейне. Анасы бәріне қызмет етіп, ең дәмді тамақтарын пісіретін. Сол сәтте үстіне не кигені қызының есінде қалмапты. Сосын мектепте қызының мерекелері болатын. Мектеп бітіруші кеші. Қызының мектеп бітіру кешіне анасы ательеге керемет көйлекке тапсырыс беріп тіккізген. Өзі қоңыр костюммен жүре берді. Қарапайым ыңғайлы жаңа жыл мерекесі. Оны да көбіне үйде қарсы алатын. Анасы оған не киген есінде жоқ. Бірақ әдетте көзге түспейтін қарапайым киім киетін. Үйде қарсы алған соң жарқыратып киім киіп керегіне. Анасының жұмысында да мереке тойлана бермейтін. Кітапханада не мереке болсын? Жоқ, әрине. Мерекелер боп тұратын, бірақ мұндай көйлекті ондай жерге киіп бармайсың ғой. Соның бәрі күні кеше ғана болған сияқты еді. Бұл көйлек жақында ғана сәнді болып еді. Ұсынса қол жетпейтін ерекше көйлектің бірі. Ол кезде анасының жасы қазір қызының жасындай болған. Шамамен. Бұл көйлекті киіп шығатын бір мерекенің болмағаны ғой. Әкесі дүниеден өткен соң анасы кемпірлер сияқты киіне бастады. Дегенмен ал қызыл көйлекті сары майдай сақтапты. Сыртындағы сейсебі тап-таза, әппақ, ақ қардай. Ақ кебін сияқты. Анасы көйлегін шкафта жерлеп қойғандай. Қызы сәнді көйлекке қарап тұрып талай нәрсені ойлап үлгерді. Оны өзінше өлшеп көрді, бірақ бір түрлі көрінді. Музейдің экспонаты секілді. Көйлектің мумиясы іспетті. Мереке жиі болып тұрғаны дұрыс. Әдемі бүзөкшемен артында қиығы бар алқызыл көйлек кию керек. Қалаған көйлегіңді кие бер. Шашты да сәндеп тұр. Шашың ағарып, селдіреп қалғанша құлпырып жүр. Әтірдің де ең жақсысын ал. Сөмкенің тәуірін ұста. Әрине, егер осының бәрі жаныңа жағатын болса, өзіңнен аямай қанша көйлек бұйырса, бәрін киіп, қанша туфлиң болса, бәрін өзің тоздыр. Сұлулық пен қуанышқа қанша күн лайық болса, сонша уақыт бөл. Әйтпесе, бәрі шкафта қалады. Сонда бізді жақсы көрген адамдар еске алып тұрып, бізде түк мереке болмаған ойлап жаны ауырады. Жүрегі сыздайды. Сол мерекені сыйлап үлгермеген үшін қара жерге кірердей қысылады. Авторы Анна Кирьянова, аударған Шынар Әбілда.